Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, назарларыңызда әлеумет. Сіздермен бірге Ермек Келберген. Бүгін біз білім саласы туралы әңгіме өрбітеміз. Соның ішінде орта арнаулы білім беру жүйесі туралы айтамыз. Яғни осы саладағы сапаға ерекше мән бермекпіз. Бүгінгі біздің бағдарламамыздың қонағы Жайнадар Мусин атындағы Көкшетау жоғары қазақ педагогикалық колледжінің директоры Нұртас Ахат мырза. Студияға қош келіпсіз. Сәлеметсіз ба? Нұртас Ахатұлы, енді сұхбатымызды мынадай бір мәселеден бастағым келіп отыр. Өзіңіз білесіз, бірнеше жыл бұрын лицей болған, жаңа кәсіптік лицейлер болғандың барлық оқу орындарын колледж статусына ауыстырды, оларға колледж деген статус берді. Осы оқу орындары, енді сіз осы салада колледжді қанша жыл басқарып жүрсіз, қаншалықты сіздердің колледждеріңіз бен ол оқу орындарын салыстырып, бір колледжді жаңа статус беруі ақталады, және де олардың білім деңгейі, жалпы материалдық, техникалық базасы дейік, осы колледж деңгейіне қаншалықты лайық деп ойлайсыз? Жалпы қазақстандық білім беру жүйесі, ол барлық құрылымын айтсақ, бұл қазір батыс еуропалық білім беру жүйесі, немесе батыс еуропалық білім беру моделіне біз бара жатырмыз. Соны сол негізге алғанымызға әжептәуір уақыт болды. Ал кәсіптік техникалық білім беру жүйесі бойынша бұрын бізде құрылымдық екі бағытта болатын. Бірінші ол кәсіптік лицейлер, екінші колледждер болатын. Енді білім заңына сәйкестендіріп, бес құрылымның ішінде осы кәсіби білім беру жүйесін лицейлер мен колледждер теңестірді. Бірақ заңдылық жағынан алып қарағанда олар мемлекеттік мекеме болып есептелінеді, өз статусында қалды, біз мемлекеттік кәсіпорын статусында қалдық. Бұның енді заңдылық жағынан, нормативтік құқықтық актілері жағынан бұның айырмашылығы бар. Ал білім беру жүйесіне келсек, жалпы негізі біздің мемлекетіміз үшін қандай мамандар қажет? Кәсіби мамандар даярлауда қай колледжге басымдылық беру керек деген мәселеде бұл анықталып алған. Ал білім беру сапасындағы бүгінгі енді дәрежесі немесе диапазоны деп алсақ, бұл жерде бізде бір шаблондық немесе стереотиптік көзқарас әлі де болса да бұзылмай отыр. Себебі бұрыннан колледждік жүйеде білім беріп келген оқу орындары сәл ілгері кетті де, бұл енді технология, инновация саласында білімнің жаңашыл бағыттары жөнді. Ал бұрынғы лицейлер мынау жұмысшы кадрлары даярлағандықтан колледж деңгейіндегі талаптарға әлі де болса да сәйкес келе алмай отыр. Бірақ енді өзгерістер жүріп жатыр. Қайткенмен айтсақ та, бұл енді негізінен Турин процесіне байланысты білімді несиелеу реформасының бастау болағы деп атқарылу керек. Қашанда болсын кез келген реформада қиындықтар туындайды. Бірақ бір кемшілігі біздегі басталған реформалардың түпкі нәтижесін біз көре алмай отырамыз. Міне осы жерде біраз қиындықтар бар. Жақсы. Колледждеріңіз жоғары деген атақ алды. Біз білеміз, Көкшетау қаласында болсын, жалпы еліміз бойынша осы колледждер жаппай демесекте дегенмен біртіндеп жоғары деген статус алып жатыр. Бұл нені білдіреді? Бұның қандай артықшылығы ма? Бұл жалпы не үшін осындай атақ беріледі? Бұл тағы да енді қайткенмен де колледждердің өздерінің арасында республикада 805 колледж бар. Әртүрлі бағыттағы. Бұл енді 17 миллион халқы бар, немесе 14 облыстағы статистикалық есеп қаласақ, бұл енді менің көзқарасым бұл көп деп ойлаймын. Жалпы тағы да қайталайын, бұның барлығы білім беру мазмұнын, білім беру құрылымын өзгертуге байланысты айтылған дүние ғой. Осы жоғарғы колледж статусы білім беру заңына енгізілгенде негізде осы Беларусь мемлекетіне негізделіп, оларда алғашқы тәжірибе соларда басталды. Жоғарғы колледж статусының негізгі мақсаты ол кәсіби білім беру жүйесінде академиялық университетпен кәсіби білім беру жүйесінде колледждің екеуінің арасындағы байланысты жақындастыру, өзара қарым-қатынасты өзіне жақындатып, негізі сабақтастықты жалғастыру болған. Негізінен жоғары колледж статусының тағы бір міндеті ол мынау бакалавриат жүйесіне ену.
Екіншіден, жоғары колледж статусында жұмыс істейтін оқу орындары білім беру мазмұнында кредиттік модульдік жүйеге көшу керек. Бұл Батыс Еуропада кәсіби стандартқа байланысты айтылады. Өкінішке орай, қазір техникалық және кәсіптік білім беру жүйесінде кәсіби стандарт бізде аз ғана мамандықтарға, осы техникалық мамандықтарға енгізілуде. Мысалы, білім бейіні бойынша педагогикалық мамандықтарды дайындайтын жүйе бойынша әзірше кәсіби стандарт ол бар. Біздің республикамызда ол жарыққа шыққан, әзірше енгізе алмай отырмыз. Біздің барлығымыздың негізгі қасырып отырғанымыз ол жалпыға міндетті білім беру стандарты дейді. Білім беру стандарты мен кәсіби білім беру стандартының арасында айырмашылық бар. Мысалы, шетелде маманды даярлауда аз қаржы жұмсап, немесе аз уақыт жұмсап, минимум дүниені жұмсап, бірақ маманды даярлауда практикаға негізделген, өндіріске негізделген, бүгінгі қоғамдағы сұранысқа негізделген маманды дайындау іске асырылған. Сондықтан көбінесе мынау теория мен практиканың арасындағы мынау кеңес дәуірінде қалыптасқан жүйедегі стереотип бізде әзірше бұзылуы қиын болып тұр. Бұл енді мүмкін уақытпен алынатын шығар. Қайткенмен де жоғары колледж статусының негізгі мақсаты ол бакалавриат жүйесіне ену. Яғни әлемдік тенденция білім конверттелінуі керек деген жүйеге енгізілуіміз керек. Біздің біліміміз, біздің дипломымыз ол шетелде де жарамды деңгейге көтерілу керек. Осы мақсат, үлкен мақсат бұл енді. Тағы бір мақсат жаңа сабақтастыру дедіңіз ғой, екі дүниені. Қазіргі уақытта біздің жоғарғы оқу орындары мен осы колледждердің арасындағы байланыс қай деңгейде деп айта аламыз? Енді ұзақ уақыт бойы осы тәуелсіздік алғаннан бері бұл бірнеше реформалар өткізілді, мемлекеттік бірнеше бағдарламалар іске асырылды. Кезінде осы университет училище колледждердің арасында мынау екі сатылы, үш сатылы жүйе іске асырылмақшы болды, бірақ артынан ол тоқтап қалды. Негізінде сабақтастық былай болу керек. Университет ол академиялық ең жоғарғы білім беру жүйесі, кәсіби білім құрылымында. Сондықтан олардың негізгі мақсаты үш киті бар. Олар бірінші ғалымдар дайындау, маман дайындауда ғалымдар дайындау, екінші ғылыммен айналысу, ғылыми жобалармен айналысу. Барлық жаңалықтар, ғылыми жаңалықтар, лабораториялар, институттар, ең негізгі дүние ғылымға жол ашу. Ал колледждегі немесе жоғары колледждегі қолданбалы бакалавриат немесе осы бакалавриат жүйесіне енген колледждер олар өндіріске дайын мамандарды, орта буын мамандарын дайындау керек. Бұл жердегі сабақтастық, егер де кім ғылыммен айналысам десе, ол университетте білімін жалғастыруға мүмкіншілігі бар. Бірақ барлығының біріндей ондай талап қойылмайды. Шетелде колледждік жүйемен кез келген білім мекемесінде, кез келген жаңағы фирмаларда, корпорацияларда, холдингтерде сол жүйемен теңестіріле береді. Шетелде білімнің жоғарылығы немесе орта деп айтамыз оны, техникалық кәсіптік білім беру жүйесі ондай шектеу қойылмайды. Шетелде сертификат, маман сертификат алуы керек дейді. Яғни сенің біліктілігің жоғары деңгейде болса, сол біліктілігің арқылы сен өзіңнің жұмыс орныңды қамтамасыз етесің. Яғни алған білімнің сапасын сен өзіңнің жұмысыңмен дәлелдеуің керек. Ол сертификация жүйесі дейді. Бұл бізге жаңа ғана еніп келе жатыр. Әсіресе мынау техникалық мамандықтар бойынша бұл қазір іске асырыла бастады. Нәтижелері де бар, жақсы нәтижелері бар. Енді мынау дуальдық білім беру жүйесі дейді ғой. Яғни білім мекемесі кәсіпорын, білім мекемесі кәсіпорын немесе университет деген сияқты. Университетте ашылған ғылыми жаңалықтар міндетті түрде өнеркәсіпке іске асырылу керек. Міне осы жерде бізде бір кемшіліктер бар. Болашақта бұл мәселелер шешіледі ғой деп ойлаймын. Яғни маманның білімі, біліктілігі жетіп тұрса, жаңа жоғарғы оқу орнын бітірген туралы дипломның бір аса қажеттілігі жоқ дейсіз ғой. Шетелде оның қажеттілігі жоқ. Шетелде мысалы сен Гарвард университетін бітірдің, немесе Оксфорд университетін бітірген қай университетті бітіргендігіңді дәлелдейді, белгілеп береді. Ал сертификатың сенің біліктілігіңді, сенің қандай дәрежеде сапалық деңгейіңді. Ол жаңа кредит деп айтып отырған себебім сол. Модуль. Сен қанша модульді, қанша кредитті игердің. Яғни білім несиеленеді. Осыған сәйкестендірілген. Жақсы. Сіз басқарып отырған колледж мұғалімдерді дайындайды болашақ. Сондықтан да осы тақырыпқа ақырын ойыссақ,
біздің облысымызда, әсіресе аудандарда ең өткір әрине медицина мамандықтары. Енді соңғы жылдары педагогикалық мамандықтарында тапшылығы байқалып келеді. Оның себебі не деп ойлайсыз? Жалпы ол енді педагогикалық мамандарды даярлаудың енді аз маман даярлады деп мен айта алмаймын. Өйткені бір ғана біздің облысымыздың тәжірибесін алып қарасақ, 36 колледждің ішінде 10-ға жуық колледж педагогикалық мамандықтар бойынша мамандар даярлайды. Мәселе оның сапалық деңгейінде. Қай оқу орны қандай дәрежеде дайындайды, қандай сапалық деңгейде білім беріп шығарады, оның маманы еңбек нарығында сұранысқа, жақсы сұранысқа ие ме деген мәселелерді бізде көбінесе талқылана қойылмайды. Сондықтан белгілі бір дәрежеде әсіресе мысалы аграрлы облыс болғаннан кейін біздегі 500-ге жуық мектеп болады, білім мекемелері болатын болса, сол мекемелердің дегі кадрдың тапшылығы ол енді көп жағдайда тек қана біздің жүйеге ғана емес, білім беру жүйесіне ғана емес, ол жалпы облыстың саяси, экономикалық, әлеуметтік мәселелеріне барып тіреледі. Мысалы, кейбір жерлерде мұғалімнің тұрақтамау себебі ол жердегі әлеуметтік мұғалімнің мысалы әлеуметтік мәселелерінің шешілмеуі, тұрмыстық мәселелерінің шешілмеуі. Екінші, мұғалім ол да адам, ол қаражатпен күн көретін адам, маман, сондықтан оның жалақысының төмендігі көп жағынан жергілікті жердегі, әсіресе мынау түкпір жерлерде, ауылдық мектептерде, ауылдық білім мекемелерінде мамандардың жетіспей жатуы көбінесе осы жағынан байқалады. Енді бұл жерде білім беру саласы немесе білім басқармасы бұл мәселені толық шешіп бере алады деп мен айта алмаймын. Бұл үлкен мәселелер. Бұл сұрағымыздың жалғасы ретінде осы ұстаздардың тапшылығын жою мақсатында гранттар бөлініп жатыр. Мәселен, біздің жаңа Ақмола облысы әкімінің шәкіртақысының біраз бөлігі де осы педагогикалық мамандықтарға беріліп жатыр, жоғарғы оқу орындарында болсын. Яғни балалар, түлектер, мектеп түлектері ата-аналармен бірігіп қайда барғысы келеді? Грантқа түскісі келеді. Ол жаңағы педагогикалық мамандықты, ұстазды болуды қалай ма, қаламай ма, жаны сүйе ме, сүймей ме, жаңағы екінші сұрақ болып жатады. Бұл қаншалықты осы гранттар мамандықты, осы мамандығына сүймей келгендерді көбейтіп жатады деп ойлайсыз? Бұның жауабынан дай. Педагогикалық мамандықтарға, ол енді кеңес дәуірінде де солай болатын, ол аз қамтылған отбасылардың балалары келеді. Әйтеуір мемлекеттік грантты алсақ, мен ата-анама мойнына мініп алмайын, ауыртпашылық түсірмейін, қайтсем сол мемлекеттің негізінде оқып шықсам деген, бұл жақсы ой пікір, бірақ осы әсіресе педагогикалық мамандықтарға көбінесе ол жасырын емес, мектепті жалпы білім беру жүйесін орта бағамен немесе орташа біліммен бітіргендер келеді. Олардан жақсы маман немесе кәсіби маман даярлау ол университет үшін де немесе кез келген педагогикалық мамандықты дайындайтын оқу орны, соның ішінде біздің оқу орындар үшін де үлкен ауыр жұмыс. Бұл үлкен қажырлықты қажет ететін дүние. Негізінде педагогикалық мамандарды даярлау үшін мемлекет толық өзінің мойнына алу керек. Мысалы, былтырғы жылы бірінші рет облыс әкімі 100 грантты педагогикалық мамандықтарға берді. Бұл өте жақсы стимул. Екіншіден, жергілікті жерде өзіміздің тұрғылықты қадрларды бекіту мәселесі шешілді деп есептейміз. Бірақ қайткенмен де, әсіресе мынау білім мазмұны жаңартылған қоғамда немесе алдағы уақытта білім беру жүйесін сапалық деңгейін жоғары көтереміз десек, педагогикалық оқу орнына түсетін талапкерлер қанша дегенмен сапалық деңгейі оның жоғары болу керек. Бар, ондай жүйе бар, жақсы балалар келгісі келеді. Бірақ қайткенмен де олардың қазіргі жастар ол өзінің түпкілікті мақсатын өте жақсы сезе біледі.
қиялдану, армандау, мына романтикалық бейімдеуден қазір аулақ жастар. Сондықтан олардың ертең мен жұмысқа орналассам, мен өзімнің семьялық, отбасылық бюджетімді қамтамасыз ете алам ба? Әсіресе педагогикалық мамандықтарға көбінесе 70-80% қыз балалар барады. Олар сондықтан ертең өзінің отбасына жауапкершілігі мол болғандықтан кейін өзінің отбасылық бюджетін қамтамасыз ете алмағандықтан көбінесе кемшілік туындап жатады. Енді медальдің екінші жағы тағы да мемлекет тарапынан осы мұғалім мамандығына тек қана грант немесе қаржы бөлу емес, одан кейін оның кадр ретінде жұмыс істеуінде білім мекемесінде, яғни жұмысшы болғаннан кейін, қызметкер болғаннан кейін оның әлеуметтік статусы анықталу керек. Яғни ол өзіне сенімді болу керек. Ол колледжге келген талапкер, мен ертең бітіріп шыққанда нақты өзімді қамтамасыз етем, мен өзімді әлеуметтік жағынан қорғап аламын деген мәселе шешілу керек. Жаңа айттыңыз ғой, қажырлы істеп. Орта білім деңгейімен келген балаларды ұстаз, болашақ ұстаз дайындау өте ауыр деп. Осындай ауыр еңбектің заяға кеткен көргенде қандай сезімде боласыз? Бұл ретте осы жаңағы колледжді бітірсін, университеттерді бітірсін, бірақ мұғалім болмай, ұстаз болмай, басқа мамандықтарға да кетіп жатқан жастар бар ғой, осы тұрғыдан қарағанда. Бұл енді біздің қоғамның кемшілігі, бұл тек қана жастар емес, немесе білім беру жүйесі ғана емес, бұл жалпы біздің қоғамның үлкен мәселесі, әлеуметтік мәселесі. Социализация дейміз ғой. Бұл әлеуметтен қоғамды әлеуметтендіру, немесе мемлекеттік идеология, мемлекеттік саясатқа, мемлекеттік басымдылықтарға жауапкершіліктің төмендігі. Бұны біз мысалы біреуді кінәлап, немесе үкімет кінәлі, немесе министрлік кінәлі, немесе білім басқармасы емес, бұл жалпы қоғамның үлкен мәселесі. Неге? Себебі шетелмен салыстырғанда шетелдің бала ол өзінің болашағын өз таңдап алады. Бізде осы күнге дейін біздің санамызда мен білімді өзім үшін алмаймын деген көзқарас бар. Біз осы күнге дейін оқытушы болсын, профессор болсын, ғалым болсын, ол мен білімді 100% мен беремін деген көзқараста тұрмыз. Олай емес. Кез келген адам өзінің таңдаған мамандығына барғанда мен өзімнің болашағым үшін, мен білімді өзім үшін алам деген көзқараспен бару керек. Міне осы стереотипті біз бұза алмай отырмыз. Біз сол баға үшін, немесе грант үшін, стипендия үшін, ертең жұмысқа барғанда сол жалақы үшін, соның жүктемесі үшін, көп жүктеме алу үшін біздің психологиямыз соған үйреніп қалған. Ал сапалық деңгейге бару жағдайында осының барлығы келіп тірелетіні ол тағы да әлеуметтік мәселелер. Сондықтан осы жерде біз керемет алға басушылық. Мысалы, қаншама реформалар іске асырылды, ал білім берудегі сапаның, енді ол статистика айтып отыр, әлем айтып отыр, өзіміз де сезіп отырмыз, бір жерлерде кемшілік бар екендігін. Бір ғана оқулықты жазудың өзінде біз қаншама кемшіліктер жасап алдық. Бірақ соны түзетуде ортақ пікірді бір қазанда қайнатуда біз тағы да аспанға қарап отырамыз. Жақсы. Мұғалімдердің мәртебесін көтеру сан жылдан бері айтылып келе жатыр. Осы істе, осы шаруада қаншалықты біз ілгері жылжи алдық? Бұл енді мынау заң шығарушы, енді парламенттегі депутаттардың үлкен міндеті, парыз деп айтуымыз керек, бұл мәселені білім қызметкерлері қаншама жыл айтып келе жатыр. Біріншіден біздің статусымыз анықталмаған. Мұғалімді бізді азаматтық қызметкер қатарына қосылған ресми. Ал бірақ міне осы былтыр ғана педагог стандарты бекітілді. Өте жақсы. Педагогқа қойылатын талап барлығы анықталып берген. Жүктеме орасан педагогқа қойылған. Бірақ сол педагогты әлеуметтік жағынан тағы статусын анықтап беру осы жағына келгенде бізде кемшіліктер бар. Сондықтан бұл енді мен жеке өз көзқарасым. Ең бірінші мұғалімнің статусы немесе педагогтың статусын бекітетін бір нормативтік құжат қажет. Ол заң ретінде бола ма, кодекс ретінде бола ма, ал педагогтың стандартының барлығы жүктеме анықталып берген, міндет мақсат анықталып берген. Ал сол педагогқа жасалынатын қамқорлық, әдеби тілмен айтқан қамқорлық бізде анықталмаған. Міне осы жерде
педагог азаматтық қызметкер ретінде көбінесе ашық қалады. Өзімен өзі қалады. Бір енді бірақ қана мысал, мәселен, қателеспесе, мұғалімдер өзі мемлекеттік қызметшілер бар, олар мемлекеттік қызметші ретінде үй кезегінде тұра алады. Ал қателеспесе, мұғалімдер өйтіп, біз мұғалімдерде олар да тұра алмайтын сияқты. Мұғалімдерге ондай қамқорлық жасалмаған. Мемлекет тарапынан осы соңғы жылдары осы медицина саласында пәтерлер бөлініп жатыр. Мәдениет саласында да қызметкерлеріне аздап пәтерлер бөлініп жатыр, бірақ білім беру жүйесінде мұғалімдерге мемлекет тарапынан пәтер бөліну немесе бір жеңілдіктер беру ол қарастырылмаған. Нұртас Ақатұлы, хабарласқан көрермен бар екен, назар аударайық. Иә, кеш жарық, байланыста ұстата беріңіз. Нұртас Ақатұлы, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Менің сізге сұрағым, жаңағы өзіңіз айтып кеткен 100 грант әкімнің сол 2 ай берілді де тоқтап қалды. Соның себебі неде екен? Жақсы, рахмет. Рахмет жауабыңызға. Бұл мәселені енді мен білмедім. Мен колледждік жүйеде жұмыс істеймін ғой. Сондықтан бұл негізі университеттерге берілген грант. Бұл республикалық бюджеттен қаржыландырылады ғой. Бірақ бұл облыстық бюджеттен берілген гранттар болуы тиіс болатын. Мүмкін билікте бір қаржылық кемшіліктерге байланысты шешілмей қалған шығар. Бұл мәселе негізі облыстық әкімшілік жауап беретін жүйеде ғой деп ойлаймын. Бұл сұрағыңызды негізі сол мемлекеттік қызмет істеп отырған білім беру саласына жауап беретін мекемеге айтқаныңыз дұрыс болады. Енді айта кету керек, бұл жаңа облыс әкімінің шәкіртақысы жыл сайын беріледі ғой. Егер де бірінші рет берілді, бір жыл дәлелдемесе келесі жылы грантын алып қояды деген сияқты, сондай өздерінің бір тәсілі бар. Ол енді кредиттік жүйеде, ол тиісті кредиттік бекітілген балын алып алу керек, кредитті алып алу керек. Ол кредиттен төмен білімін дәлелдей алмаса, ол грант алынып қояды. Енді мұғалімдердің мәртебесін айтқанда, біз жағы әлеуметтік жағдайы, жалақысы туралы айтамыз. Дегенмен де жаңартылған бағдарламамен білім беріп жатқан мектептегі мұғалімдердің жалақысын көтеруге қадамдар жасалып жатыр. Назарбаев зияткерлік мектебінің Кембридж университетімен бірлескен жобасы, жаңа үш деңгейлік білім беру жүйесі, жаңартылған білім мазмұны дейді. Соған біліктілігін арттырған ұстаздарға да қосымша жалақы беру мәселесі. Мен бірақ екінші дүниені қарайтын. Жаңа айтып жатсыз ғой, қажырлы іс деп. Осы мұғалімдерді дайындайтын да мұғалімдер ғой. Бірақ сол жоғарғы оқу орындары болсын, колледждердің мұғалімдерінің болсын, олардың жағдайы қалай қазір? Ең соңғы білім қызметкерлерінің аттестаттау ережесінде өзгеріс енгізілді. Сол өзгерісті біздің техникалық және кәсіптік білім беру жүйесінде жұмыс істеп жүрген оқытушылар тағы да тыс қалды. Назардан бізге біліктілік үшін жалақы төленбейді. Бұрынғы жүйеде ол бар еді, жақсы еді. Өйткені ұстаз өзінің біліктілігін артыруға талпынады, егер де оған қаражат төленіп отса. Қазір жаңадан келген оқытушы да немесе жоғарғы бірінші категориясы бар оқытушыға жалақы бірдей төленеді. Тек қана еңбек өтіліне байланысты, стаж дейміз ғой, соған байланысты ғана айырмашылығы бар. Бұл қайткенменде маманның немесе педагогтың, оқытушының өзінің кәсіби еңбегіне деген құштарлығына нұқсан келтіреді. Менің көзқарасымда жалпы білім беру жүйесіндегі осы мәселеде кейбір әділетсіздіктер бар сияқты. Мысалы, барлық бірдей мұғалім немесе маман деңгейлік оқу білім курстарынан өте алмай жатыр. Оның қамтамасыз етуге білім министрлігі тарапынан, мынау атқарушы билік тарапынан жақсы жұмыстар атқарылып жатыр. Бірақ қайткенмен де осы жерде бір кемшіліктер бар сияқты. Сол кемшіліктерді жою үшін оған білім беру заңына өзгерістер, және нормативтік құқықтық актілерге өзгерістер жақсы енгізілу керек. Біздің кәсіби білім беру жүйесінде, колледждік білім беру жүйесінде ұстаздың жалақысына біліктілігі енгізілу керек. Сонда жаңадан келген жас маман талпынады, ол өзіне мақсат қояды, мен осындай біліктілікке барамын деп. Яғни кез келген жағдайда білім беру жүйесіне қаржы мәселесі шешілмей, білім беру сапасы жоғары көтерілді деп мен айта алмаймын. Ол бұрын 20-шы ғасырда сондай, ұстаз мәртебесі, ұстаздың дүниесі сондай болды. Қазір қоғам өзгерді, көзқарас өзгерді, және білім платформасының өзінің философиясы өзгерді.
Біз егер де жақсы білім береміз дейтін болсақ, сол білім беру мекемесі, ең бірінші басшылары дейміз, әкімшілігі дейміз, сол студентке жағдай жасау керек. Екіншіден, оқытушылардың біліктілігін көтеруге жағдай жасау керек. Үшіншіден, сондай жағдай жасауға нормативтік база, заңдылықтар, ережелер сәйкес келу керек. Бізде кемшілік болмауы керек осы жерде. Жаңа айтып жатырмыз ғой, мұғалімдердің енді жалақысын айтсақ, колледждердің мұғалімдерін, жоғарғы оқу орындарының мұғалімдерін, сізден жалпылау айтсын, енді орташа, төмен, жоғары қанша бағала едіңіз жалақысын қазір? Ол енді оқу жүктемесі дейді. Біз егер де бір отбасының отбасылық бюджетін әйтеуір асырауға жағдай жасау үшін, енді бір жарым дейміз ғой, бір жарым ставкалық жүктемемен қамтамасыз етуге тырысамыз. Одан бірден сұраныс болады. Бірақ бұл оқытушының мынау физиологиялық, психологиялық, моральдық жағынан үлкен енді ауырпашылық тудырады. Еңбек жүктемесі артады. Бірақ қайткенмен де оқытушының жалақысы ол қашанда болсын, барлық мұғалімдер кредитте отыр. Барлық мұғалімдер мемлекеттегі біздегі екінші деңгейдегі банктерге былайша айтқанда соның құлшылығында отырмыз. Неге? Себебі белгілі бір дәрежеде біздің жалақымыз біздің отбасымызды қамтамасыз ету дәрежесін алғанда ол минимум дүниені ғана іске асыруға мүмкіншілік тудырылған. Ал жоғарғы университет пен колледждің арасындағы жүйені алсақ, университетте енді бұл жалақы төлеу жүйесі басқа форматта, бізде басқа форматта. Бұл жерде бір өзгерістер енгізу қажет деп ойлаймын. Әсіресе біздің білім беру жүйесінде біліктілікке міндетті түрде жалақы қарастырылу керек. Жақсы. Сөзіңіздің басыңызда бұрындары колледждер болған колледждер инновациялық білім беру саласын жетілдіруде алға жылжып бір үлгеріп қалды дедіңіз. Қазіргі уақытта колледждердің материалдық техникалық базасын, олардың сандық жүйелерді қолдануы, яғни қазіргі білім беруде болсын, өндірістегі болсын, озық техникаларда тың әдістерді қолдануда қаншалықты алға жылжыдық? Осы қазіргі жағдайға қатысты пікіріңіз қандай сіздің? Енді техникалық кәсіптік білім беру жүйесінде ең негізгі аргумент ол біздің маманымыз еңбек нарығында сұранысқа ие болу керек. Ол кәсіпорын, кез келген өндіріс, кез келген білім мекемесі, яғни сұранысқа ие болу керек біздің маманымыз. Бұл әлемдік тренд болу керек. Әлемде ең нөмір бірінші проблема ол еңбек миграциясы. Мамандықтар өзгеріп жатыр. Қаншама мамандықтар енді 5 жылдан кейін қажетсіз болып қалады. Қанша жаңа мамандықтар дайындауымыз керек. Мен өз білім беру жүйесіне ғана жауапты адаммын, сондықтан педагог мамандар ол бұл мәңгілік мамандық. Бірақ осының сапасын көтеру бұл мемлекеттік іс, мемлекеттік дәрежеде шешілетін мәселе. Осы шешілмей, біз білім беру саласында, яғни айтып отырған сандық дүние, инновациялық дүниеде үлкен жетістіктерге жете аламыз деп айта алмаймын. Бар, жақсылықтар бар. Ол үкімет тарапынан, министрлік тарапынан, жергілікті атқарушы билік тарапынан материалдық техникалық базаны заманауи деңгейге жетуде талпыныстар жақсы. Топ, мысалы, 100, немесе топ 10, республикалық деңгейдегі инновациялық көшбасшы колледждер анықталды. Бірақ ең негізінде қойылатын дүние барлығына бірдей, жалпыға бірдей жақсылық жасау өте қиын дүние. Сондықтан белгілі бір дәрежеде мынандай мәселе болу керек. Еңбек нарығы, еңбек сұранысы, сосын жергілікті халықтың сапалық деңгейіне байланысты біз білім беру дәрежесін анықтауымыз қажет. Нұртас Ақылұлы, рахмет. Уақытыңыз шектеулі, сондықтан да сізге бүгінгі сұхбатыңызға алғыс білдіреміз. Рахмет, сау болыңыз. Құрметті телекөрермендер, осымен бүгінгі біздің бағдарламамыз аяқталды. Аман сау болыңыздар, әлеуметтің әлеуеті әлді болсын.